Сәлем, қымбатты достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін тез әрі тәтті десерт дайындайтын боламыз. Бұл десерт ең қарапайым ингредиенттен жасалатын өте бюджеттік десерт. Желатинсіз, пісірусіз қарапайым түрде жасалады. Тіпті жұмыртқасыз біз бұл десертті дайындаймыз. Ең алдымен сүтке песок, ванилин, кукурузный крахмал және ұнды салып жақсылап араластырамыз. Қажет ингредиенттердің барлық мөлшерін описание жазып кетемін. Енді орташа отқа қойып, қоюмаса болғанша араластырамыз. Осы кезде үзбей араластыру керек. Енді осылай қоюмаса болғанша араластырамыз және бірінші көпіршіктер пайда болғаннан кейін тағы 20-30 секунд қайнатамыз. Міне бірінші көпіршіктер пайда болды. Енді мен оны оттан алып тастаймын. Қоспа өте жақсы қалыңдайды. Ешіне күтудің қажеті жоқ. Бірден шағын ыдыстарға құямыз. Осы кезде тесте жұмыс жасау керек. Стаканды ешінсіме майлаудың қажеті жоқ. Енді осыны холодильникке 1 сағатқа қоямыз. Бұл дәмді болып шығады және оны дайындау қиын емес. Егер сіз бірінші жасап тұрған болсаңыз, алдымен құрғақ ингредиенттерді араластырып, содан кейін барып сүтке салсаңыз болады. Және қайнататын ыдысымыз түбі қалың болу керек. Міне 1 сағат өтті. Ешқандай құралдың көмегінсіз біз қоюмасаны ыдыстан алаламыз және тәрелкеге төңкеріп қоямыз. Оған ештеңе болмайды, ол өзінің формасын ұстап тұрады. Бұл десертті қонақ келгенде отбасылық дастарханға қоюға болады. Мен тұзды жаңғаққа шеттерін батырып шықтым. Орехті алдын ала үгітіп аламыз және десерттің сырттарына батырып шығамыз. Сол кезде ол жабысады. Енді шоколадты алып ерітеміз және десерттің бетіне жағамыз. Бұл өте ерекше дәм береді. Бұл десертке ерекше дәм беру үшін шоколадтың үстіне кокосовый сушка септім. Бұл жерде өзіңіздің фантазияңызға қарай әсемдейсіз. Бұл десерт балаларға да үлкендерге де ұнайды. Видео пайдалы болды деген үміттемін. Лайк басып, пікір жазуды ұмытпаңыздар. Сіздерді комментарияда күтемін. Баршаңызға ас болсын. Келесі жаңа видеоларда кездескенше, сау болыңыздар.